Сәлеметсіздер ме, құрметті 5-ші сынып оқушылары, біздің арнамызға қош келіңіздер. Бүгін біз сіздермен бірге математика пәнінің 1-4 сабағын талқылайтын боламыз. Дайынсыздар ма, балалар? Ал енді кеттік. Натурал сандарды қосу және азайту деп аталады бүгінгі сабағымыз. Ең бірінші сабақ, ең бірінші тапсырма бізде өрнектердің мәнін тап дейді. Ауызша орындайық. 50-ден 27-ні азайтамыз. Тиімді шығару үшін бірінші 20-ден 20-ны азайтамыз, 30, 30-дан 7-ны азайтамыз, 23. Солай ма? Так, енді 70-ден 40-ды азайтамыз, бізде қалады 30, 30-дан 7-ны азайтамыз, 23. 90-дан 60-ды азайтамыз, 30, 30-дан 7-ны азайтамыз, 23. Барлығында 23 шығып. 48-ге 12-ні қоссамыз, енді қараңызда 40-қа 10-ды қоссамыз, 58-ге 2-ні 10, 50-ге 10-ды қоссық, 60. 53 қосылған 37, 50-ге 30-ды қоссамыз, 80, наумен 90 болады. 75 қосылған 25, 90, 100 болады. Енді 100-ден 22-ні азайтамыз, 100-ден 20-ні азайтамыз, 80. Анон 2-ні алып тастаймыз, 80-нен 78. Енді 100-ден 30-ды азайтамыз, 70, 67 болады, 70-ден 3-ді азайтып тастаймыз, 67. 100-ден 50-ді азайтамыз, 50, одан 5-ді азайтамыз, 45. Ауызша есептегенде осылайынан есептейсіздер, сонда тиімдірек және тезірек болады балалар. Разрядтары бойынша жүктелген санды табыңдар. 700 қосылған 90, қосылған 6. Біріншісі бізде 796 саны. Солай ма? Келесі 6000 қосылған 500, қосылған 40, қосылған 3. 6543. 20000 қосылған 8000, қосылған 600, қосылған 3. 28603 саны. Келесі 400000 қосылған 30000. Қосылған 5000, қосылған 98. Сонда 435000 98 шықты. Осылай балалар, келесі тапсырма өтейік. 1-де 14 суретте координаталық сәуле бойында натурал сандарды қосу және азайту кескінделген дейді. Бір шайырман мән тауып қой және С координаталарын жазайық. Енді бұны табу үшін біз 27-ден 15-ді алып тастаймыз. Сонда Б 12-ге тең. Координатасы 12. 27-ден 9-ды азайтып тастаймыз. С бізде 18. Келесі 27-ге 8-ді қосу арқылы біз Д-ны табамыз, 35 болады. Және Е бізде 27-ге 13-ді қосамыз, 40. Жерде 7 торғай жем шоқып жүр. Оның біреуін мысық ұстап алды, жерде неше торғай қалды? Енді бұл логикалық сұрақ балалар. 7 торғай ұшып жүр, я? Жем шоқып жүр. Біреу мысық ұстап алды, біреу мысық ұстап алған кезде басқалары үркіп, жанағы ұшып кетеді, солай емес пе? Жерде қалама олар қарап қалмайды әрине. Сондықтан да жерде ешқандай да торғай қалмайды. Әселде 10 марка болды. Ал ардақтың маркаларының одан 4-еу кем, ардақта неше марка болса, әсел оған соңша марка берді. Әселде неше марка қалса, ардақ оған сонша марка берді. Сонда ардақта неше марка қалса, әселінде сонша марка қалды. Балардың әрқайсында неше марка қалды дейді. Енді қараңыздар, ардақтыкі, яғни әселдікі белгілі, ода 10 марка. Е, әселде 10 марка. Ал ардақтыкі болса, одан 4-еу кем, яғни 10-нан 4-ті алып тастаймыз, ода 6. Ардақта неше марка болса, ардақта 6 бар, әсел оған сонша марка берді. Яғни, әсел оған 6 марка береді.
Сонда ардақта 12 марка болды. Әселде неше марка болса, оннан алтын алып тастаймыз, ода 4 марка бар. Яғни, ардақ оған сонша марка берді. Яғни, оған 4 марка берді. 4-ке 4, сонда 8. Енді 12-ден 4-ті алып тастаймыз. Ардақта 8 қалды, әселде 8 қалды. Демек, екеуінде әр қайсында 8 маркадан болады екен балалар. Темір жол бойымен Астанадан Көкшетауға дейін 297 км, ал Көкшетаудан Петропавлға дейін одан 110 км кем. Темір жол бойымен Көкшетау арқылы Астанадан Петропавлға дейін неше километр дейді. Енді қараңыздар, Көкшетауға дейін, Астанадан Көкшетауға дейін бізде наралық 297 км кем бекілі. Ал Көкшетау мен Петропавлдың арасын табу үшін біз 297-ден 110-ды алып тастаймыз. Сонда 187. Ал 187, ал 297. Ал енді Астанадан Көкшетау арқылы Блайнан Петропавлға баратын болса, демек екеуін қосамыз солай ма? Сонда 484 км болады екен жол. Мектеп ішілік концертке біздің сыныптан 3 оқушы қатысып өнерлерін көрсетеді. Олардың екеуі өлең айтады, екеуі өлең айтады, біреуі билейді. Біреуі билейді. Айнұр мен Дана әртүрлі өнер көрсетсе дейді, яғни Айнұр мен Дананың біреуісі би, біреуісі ән, өлең. Елдос қандай өлең өнер көрсетеді, яғни Айнұр мен Дананың біреуісі би. Yeah, мысалы, Дана би деп алайық, Айнұр өлең айтады. Ал мына жерде біреу ғана билейді деп тұр. Бұл біреу бізде Дана. Біреуісі, на екеуінің біреуісі Айнұр, екіншісі Елдос. Елдос бізде өлең айтады екен балалар. Түсінікті ме? Шағын орманда 24 емен ағашы бар дейді 47-ші тапсырмада. Көк теректердің одан 9-ы артық. Осы орманда қайың ағаштары емен және көк терек ағаштарының қосындысына тең. Шағын орманда барлығы неше емен, көктерек және қайын ағаштар бар. Еменнің саны белгілі 24. Көктерек одан 9-ға артық. Яғни 24-ке 9-ды қосамыз 33. 33 көктерек бар. Ал қайынның саны емен мен көктерек ағаштарының қосындысына тең. 24-ке 33-ді қосамыз 27 қайын. Енді бүкілін бірге қосамыз. Еменнің саны, көктеректің саны, қайынның саны. Сонда 114 шығады. Демек, шағын орманда барлығы 114 ағаш бар. Бүкілін қосқанда еменді де, көктеректі де, қайынды да. 48-ші есеп. Есепті тиімді тәсілмен шығарды. Қалада трамвайлардың жүретін 4 жолы бар. Иә, 4 жолы. 1, 2, 3, 4. Бірінші және екінші жолда 47 аялдама. Міне, мына жерде 47 аялдама. Екінші және үшінші жолда 60 аялдама, екеуін қосқанда демек, иә? Үшінші және төртінші жолда 64 аялдама бар. Егер төртінші жолда 30 аялдама болса, төртіншіде 30 екені белгілі. Бірінші жолда неше аялдама бар? Яғни, біз бұны шығару үшін, балалар, 64-ден 30-ды алып тастаймыз. Яғни, бізге 4-ші аялдаманың қанша аялдама бар екен 4-те белгілі. Енді мына жердегі 64-тің қаншауы бізде 3-ші аялдамаға жататынын білу үшін біз 30-ды алып тастаймыз. Сонда 34. 34 бізде 3-ші аялдама. 4-ші аялдама 30, 3-ші аялдама 34. Енді 60-тың 2 мен 3-ші деп тұрғы. Үшіншісі белгілі бізге ол 34, енді екіншісін табу үшін 60-тан 34-ті алып тастаймыз. Сонда 26. Бұл екіншісі. Енді біріншісін табу үшін бірінші мен екінші деп тұр. 47. 47-нің бізде 26-сы екінші аялдама. Бірінші аялдаманы табу үшін 47-тен 26-ны алып тастаймыз. Сонда 21. Демек бізде 21 аялдама бірінші жолда. Шарлар тізбесінде қызыл, жасыл, көк және сары түсті барлығы 123 шар бар. Ондағы қызыл түсті емес шарлардың саны 94, жасыл түсті емес шарлардың саны 81, көк түсті емес шарлар саны 89, сары түсті шарлар
саны неше? Енді барлығы 123, оның қызыл түсті еместері 94, яғни біз 94 мына жерде барлығы сары, көк, жасыл дегендер, ал қызыл бұлар қызылға жатпайды. Сондықтан да 123-те 94-ті алып тастаймыз, 29 қызыл түсті бар екен бізде. 123-тен 81-ді алып тастаймыз, 42 жасыл түсті бар. 123-тен 89-ді алып тастаймыз, 34 көк түсті бар. Енді бізден сары түсін сұрап тұр. Қызыл, жасыл, көк түстілерді қосамыз. Және де ол шыққан санды алып тастаймыз 123-тен. Сонда 18 қалады. Сонда бізде 18 сары шар бар. 3 шыбын мен 2 өрмекшіде 34 аяқ бар. 2 шыбын мен 2 өрмекшіде 28 аяқ бар. Шыбында неше аяқ бар, өрмекшіде неше аяқ бар дейді. Енді қараңыздар, шыбында 6 аяқ, өрмекшіде 8 аяқ екені бізге мәлім. Солай ма? Енді тексеріп көрейік. 3 пен 6, яғни 6 аяқ және де 3 шыбын. Көбейтеміз. 18. 2 мен 8, 16. Екеуін қосқанда 34 шығып тұр. Шықты. 2 шыбымен 2 өрмекші дейді. Мына жерде 2 шыбында міне 12 аяқ бар барлығы. 2 өрмекшіде 16 аяқ бар барлығы. Екеуін қосамыз 28 аяқ. Сонымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды, балалар. Егер де сабақ ұнаған болса, түсінген болсаңыздар, біздің каналға подписация батырмасын басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Біздің арнадан сіздер қазақ тілі, орыс тілі, математика пәндерінен жауаптар таба аласыздар. Сонымен сіздерге сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар, балалар, көріскенше.